Қазақстандық оқушы ақштың ұлттық құрмет қоғамының мүшесі атанды. Бұл Америкадағы үздік таңдаулы оқушыларды біріктіретін ұйым. Нью-Джерси штатындағы америкалық мектептің 12-ші сынып оқушысы қазақстандық Дана Бижанова оқудағы жетістігі, көшбасшылық қасиеті және еріктілер ісіндегі белсенділігі арқасында үлкен құрметке ие болып отыр. Сонымен қатар ол француз және орыс қоғамдастықтарына да мүше. Дананың әкесі Асылбек Бижанов болашақта қызының Қазақстанды өркендетуге өз үлесін қосатынына сенімді. Мен мына қызымның мынандай үлкен жетістікке жетіп жатқанына өте қуаныштымын. Қызым арғарай өсе береді және барлық еңбегін, барлық білімін біздің Қазақстанның көркемдеуіне арнайды. Я рада представлять Казахстан в көшбасшылық қасиетке ие үздік оқушыларды біріктіретін ақштың ұлттық құрмет қоғамында Қазақстан өкілі болғаныма қуаныштымын. Бұл қоғам мүшелеріне берілетін жүлде. Бұл қоғам мүшелерінің қатарында әртістер, сенаторлар мен Американың өзге де атақты тұлғалары бар. Дананы ұлттық құрмет қоғамына өр мінезі мен көшбасшылық қабілетіне қарап қабылдады. Оны мұғалімдері мен тәлімгерлері ұсынған болатын. Дана біздің мектепке Қазақстаннан келген тұңғыш оқушы. Ол еңбек сүйгіштігімен бәріне үлгі болып, мектебімізді қазақ мәдениетімен таныстырды. Дарынын ұштай алғанымызды мақтан тұтамыз. Дана спортта, теннисте өте белсенді. Ол әркез оқуда артта қалған оқушыларға көмектесуге әзір. Көркем өнерпаздар үйірмесіне де қатысады.